қалай салмақ? Зор. Жылды. Всем привет, всем доброе утро. Вот сейчас проснулись на завтрак. Мы 8 утра. И так у нас каждый день проходит завтрак. Вот сейчас будем кушать яичницу. Ты что, Данил, выспался? Да, конечно. Нормально. Ты сколько яиц разбил мне? 4. Когда созданы все условия, почему бы не приготовить завтрак? Завтракаем. Впереди рабочий день. Вот так перевернули и все сюда сложили больше. Да? Вот по мне будильник надоел. А? Надоел твой будильник. Вот этот? Да. Ну, зато сразу, видишь, просыпаешься. Бұл енді Сан-Диего, мынау Калифорния штатында орналасқан. Мынау бір жағында өзі тынық мұхиты болса, мына жағында тау, жаңағы кішігірім өзінің жақсы табиғаты бар. Біздер жаттығу жүйін мұхиттың жағасында құмның үстінде жасаймыз. Тау жаққа да барып жүгіреміз деген сияқты өте қолайлы спортсмендерге. Тазом отрываемся и бьем. Последний удар. С шагами бей. Вперед. В атаке вперед. Шагами. С ударами. Ту-ду-ду. Справа начни. Три бей. Право, лево, право. Право, лево, право. Толкайся. Вот так бей. Сейчас вот делали школу на песке. Это очень полезно для работы ног. Это очень хорошая нагрузка на ноги. Еще сделали мы сегодня вестибулярный аппарат 3 раунда. Это помогает для того, чтобы если в бою пропустил удар, чтобы быстро собраться, либо тебя сильно как-то не болтануло, сильно не повело. В общем, это очень хорошая работа для того, чтобы в ринге у вас не было там каких-то проблем с нокдауном или нокаутом. Стоим, стоим! Стоим ты чё?
Один, два, три, четыре, пять. Руку вверх подняли, вверх смотрим. Вверх смотрим. Встали, стоим. Стоим. Стоим, стоим. Все, пошли, руки в разные стороны пошли, свободно вращаемся, пошли. Сейчас у нас идут двухразовые тренировки, но до этого у нас были трехразовые тренировки. Пока что мы сделали так, чтобы были двухразовые тренировки. Вот, вставляет. Разворачивай. Время! Осылай прогулка жасаймыз жаттығудың алдында. Жалпы негізі бір салмақ болғаннан кейін кішкене жүріп тұру керек деп қалған балдар демалып отыр. Сонымен қазір біз кішкене болсын жүріп қайтайық деп прогулка жасап шығып отырмыз. Америкада бокс ұсқан жаңағыдай бұл жақтың болельщиктер дейді ғой, көрермендер басқаша қарайды боксқа. Сен мықтысың ба, әлсізсің ба, оған қарамайды бұларға. Шынымен төбелі өсіп бір жетіске жеткенің оларға қызық. Біз жақта қазақтар кішкене әлі ол жағын түсінбей жатыр негізі. Ота беру керек, бәрін ора беру керек сияқты ол қабылдайды. Сол жағынан кішкене разница бар. Бұларды жақсы қолдайды. Сен мықтысың ба, мықты емессің ба, бәрібір әйтеуір бой ұтсаң болды. Шула бәрі молодец деп, good job деп құттықтап жатады. Бұл жақта не көп қой, болельщик көп қой, разница сол жар Қазақстанмен. Қазақстанда болса тек қазақтар ғана көреді, Америкада болса басқа ұлт өкілдері көп қой көретін. Танымалдылығыңа жақсы болады бұл жақ боксасқан. Бұл жаттығуды Қазақстанда да жасауға болады. Тренерлерді шақырып, спарринг партнер табылмайды бұндай. Соперниктеріміз зор шақтың болғаннан кейін. Қазақстанда бұндай соперникті шақырып не қылу қиын да. Мына жақта сол спарринг жақсы пайда береді бізге. Спарринг ойнап оқыта аламыз. А так жаттығуларды бөлек енді бұл жақтың несі, системасы басқаша ғой. Оған біз жақта да жасауға болады деп ойлаймын. Сол бір ерекшелігі спарринг қарсыластар ғой. Көп спарринг қарсылас көп. Бұл жақта енді оны бой базында жүрген кезде бой жоқ болса құр жүрсек сағынуымыз мүмкін дей. Сөйтіп сағынамыз ғой, бірақ енді бойға жақын қатты ол жақты ойламаймыз да. Сөйтіп ойлаймыз. Тек бойға дайындаласың да? Иә. Бос шықпасаң ойлайсың да дейді. Бірақ та бос жүре алмаймыз да уақытша ғой. Вчера Артурчика фотки такие классные скинули. Такой прям крепыш, да? В свободное время мы в основном отдыхаем, тратим время на общение с друзьями, родными, близкими. Также не забываем о саморазвитии, читаем книги, играем в настольные игры, общаемся между собой с ребятами.
Да, конечно, мы скучаем по Казахстану, по родным, по близким. Ну, приходится чем-то жертвовать, чтобы стать настоящими чемпионами. Қаңтар айынан бастадық оқу жаттығу жиындарын. Бірінші оқу жаттығу жиынымыз Астана қаласында болды. Күш жігерін дамыту дейді, 21 күнде. Екінші жаттығу жиынымыз Алматы қаласында өтті, тауда, медеуде және тағы басқа жерлерде жүгіру, сол пақоттарға, тауға шығу, күш жігерін дамытуға арналды. Сосын осы
Наурыз айының бірінен бастап Ақш еліне келдік. Сан-Диего қаласында осы Канело командасына келіп, ол жерге қосылып, осылармен бірге оқу жаттығу жиынын өткізіп жатырмыз. Жекпе-жектерге жақсылап дайындалып жатырмыз. Жалпы оқу жаттығу жиынымыз енді бұл жердегі сол спаррингтер. Кәсіпқой бокс болғаннан кейін жерде физикалық тұрғыда өте күшті болу керек. Физикалық дайындығымыз күніге жасаймыз. Құдай қаласа енді осында бір айдан аса уақыт өткіздік те оқу жаттығу жиындарын орысша айтқанда лагерь дейді ғой. Аман есен, спаррингтерімізді өткіздік, физикалық жаттығуларымызды өткіздік, функционалдық жаттығуларымызды өткіздік. Барлық аман есен, шүкір енді. Енді барлық спортсменге өз қиын келетін кез өз салмақ қуу кезеңі. Енді ол салмақ қуу кезеңінде жалпы режиммен, ұқыптылықпен келсең өте жеңіл өтеді. Енді бізде салмаққа 2 күн қалды. Сол 2 күнге соңғы килограмдарымыз қуып жатырмыз. Құдай қаласа, жекпе-жекке осы дайындық өте жақсы болды. Алда жоспарларымыз көп бұйырса. Сол жоспарлар бойынша жұмыс жасап келеміз. Құдай қаласа, бірер уақытта жақсы, мықты жаңалықтар болады. Сізге жанкүйер болыңыздар, көрермен болыңыздар, қолдаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз, жанкүйерліктеріңіз бізге өте маңызды жалпы. Енді жалпы дайындығымыз ол жылдың басынан болып отқаннан кейін бұлар жаңа физикалық, тағы басқа техникалық барлық жағында дайын деп ойлаймын. Көңіл күйлері жақсы. Бұл жасап отқан жаттығуымыз бар, кішкентай кезімізден істеген кезіміз, осы өткен жолымыз бар, баратын жеріміз бар. Барлығы бір мақсатта чемпион болу үшін. Мотивация сол чемпиондық белбеу. Чемпион болсақ деген арманымыз бар, Құдай қаласа. Қиындықтардың бәрі артта қалады, сол күнге жетсек арманымыз орындалады. Әрине елдің туын көтеру. Отбасымыздың, әкеміздің, шешеміздің сенімін ақтау, елдің сенімін ақтау. Бізге сенім артқан ағаларымыз бар, қолдау білдірген адамдар бар, барлығын сенімін ақтау бар. Ол да бір мотивация береді. Одан бөлік өзіміздің арман мақсатымыз бар. Осынша қиыншылықтан өткеннен кейін бір нәтижеге жету керек. Бір нәтижеге жеткеннен кейін барлық артта болады. Бізде іштеңе болмағандай сезіп кетеді, Алла қаласа. Барлығы жақсы болады.
жалпы енді балдарға барлық жағдайлар жасалып отыр ғой енді. Мысалы, жылдың басынан бастап Алматы, Астанада дейміз, оқу жаттығу жиынымыз бар, командада дәрігеріміз бар, диетологымыз бар, жаттықтырушымыз бар, тағы да бәріміз жұмыла жұмыс жасап отырмыз. Сапалы жұмыс болып отыр деп ойлаймын. Алдағы жекпе-жекке балдар дайын. Дайындығымызға промоушн барлық мүмкіндік беріп отыр ғой балдарға. Оның басшысы Ибрагим Агдаш ағамызға рахмет. Бүкіл жағдай істеп, балдар енді тек сенім ақтап, Қазақстан туын желбіретіп, үйге аман-есен қайтамыз деп ойлаймыз иншалла.